Ресейлік оппозиционер Алексей Навальный Химки сотының шешімімен 30 тәулікке, яғни 15 ақпанға дейін қамауға алынды. Саясаткер өзіне қатысты Ив Рашесінің шартты жазасы нақты жазаға ауыстырылу мәселесі қаралып біткенге дейін қамақта болады. Ең қызығы, сот бұл шешімді полиция басқармасында шығара салған. Кейіннен белгілі болғандай, Навальныйдың ковидке ПТР сынамасының жоқтығынан жылжымалы сот ұйымдастырылыпты. Алайда Навальныйдың бір айға қамауға алынғанына әлемдік қауымдастық кешелі берілі түрлі наразылықтарын білдіріп жатыр. Ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпеодан бастап, батыстың бірқатар мемлекет басшылары осы мәселеге қатысты алаңдаушылықтарын жеткізді. Ал ресейлік саясаткер Михаил Ходорковский Путин билігі қазір жол айрықта тұрған әрі таңдаудың қиын болатындығын айтты. Дегенмен 30 күн ішінде билік Навальныйды босатып қалар деген үмітте екенін білдірді. Я ему бросил вызов в 2003 году. Путин 20 жылда әбден өзіне ыңғайлы жағдайда өмір сүріп үйреніп қалған, тіпті оған ешкім қарсы шықпайды. 2003 жылы мен Кремльде коррупцияны айтып қарсыласып едім, ақыры түрмеден бірақ шықтым. Бұдан кейін Ресей бизнесмен, Ресей қоғамы шошып қалды. Ал бұл Путинге ұнады, қазір оған Навальный ашық қарсыласып отыр. Оны да түрмеге жіберіп жатыр, себебі бір рет қолынан келген шаруа.